Күндіз сағат 4-тер шамасында Тәукехан даңғылында жол апаты болды. Мұнда 4 көлік соқтығысқан. Subaru Forester, Opel Vectra, Hyundai және оқиға орнынан қашып кеткен BMW көлігі соқтығысқан. Жүргізушілердің айтуынша олар бағдаршамның маңында тұрған, ал артынан қатты жылдамдықпен келген BMW көлігі Hyundai көлігін соққан. Кейін BMW көлігінің егесі жүргізушілердің жағдайын сұрап қираған көліктерді көрген, бірақ жауапкершіліктен қашқысы келді ме, оқиға орнынан бірден тайып тұрыпты. Жол оқиғасы бір күн өткеннен соң жапа шеккен жүргізушілердің бірі шұғыл шақырым бағдарламасының WhatsApp желісіне BMW көлігінің суретін жіберді. Енді бұл суреттер апатқа кінәлі жүргізушіні табады деген сенімдеміз. Баса, насану. Давай, давай. Я душе там. Давай, давай, давай. Төтенше жағдай қызметкерлері қызықты құтқару жұмыстарын жүргізді. Олар арнайы операция кезінде суға батып кеткен сиырды құтқарып алды. Оқиға Сайрам ауданындағы Құрлық ауылында болған. Жалпы операция барысы бір сағатқа созылды. Терендігі 100 метр құрайтын шұңқырға сиыр түспеткендігі туралы айтылған тұғын. Осы сиырдың егесі алғашқы сәтте өзі шығарам деп әрекет жасаған еді, бірақ ешқандай нәтиже шықпағаннан кейін жедел құтқару жасағына көмек сұраған тұғын. Осы хабарламаны алысыменен жасақтың бес құтқарушысы арнайы альпинистік құрал жабдықтарды пайдалана отырып, бір сағат көлемде жана тереңдікке түсіп кеткен сиырды шығарып алды. Аман есен өзін егесіне тапсырды. Каналдың тереңдігіне қарамастан сиырға айтарлықтай зақым келмеген. Құтқарып болған соң төтеншеліктер малды бірден егесіне тапсырды. Сондай-ақ төтенше жағдай қызметкерлері 3 жасар қыздың денесін іздеу жұмыстарын тоқтатты. 3 жасар ойын баласы Қарасу ауылындағы каналға түсіп мерт болған. 25 маусымда суға батып кеткен 2014 жылы туылған кішкентай бүлдіршінді іздестіру жұмыстары жүргізілген тұғын. Тек қана осы 5-ші тәулік күні 29 маусымда сағат 10:30-да суға батқан қыздың денесін жедел құтқару жасақтың құтқарушылары тауып, судан шығарып алды. Осы іздестіру жұмыстарға жасақтың 10 құтқарушысы және 2 техникасы жұмылдырды.